Бүгін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде Конституция күніне арналып, Қазақстан президентінің 5 институционалдық реформасы, ел дамуының жаңа бағыт атты дөңгелек үстел отырысы өтті. Жиынға оқытушылар, студенттер, ішкі істер департаменті мен прокуратура өкілдері қатысты. Жиында ашқан Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры Серік Өмірбаев ел дамуының жаңа бағытына бастайтын елбасының 5 институционалдық реформасына тоқталып өтті. Жоғарғы оқу орнында 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында атқарылып жатқан бірқатар жұмыстардың барысымен таныстырды. Университетте ұлт жоспарындағы 70-ші қадам бойынша, нақтырақ айтсақ, жоғары оқу орындарында ағылшын тілінде оқытуға кезең-кезеңмен көшу сәтті жүзеге асуда. Қазір бізде оқытушыларға арналып тегін курстар жүріп жатыр. Бұл науқан оқу жылы басталғанда студенттер арасында да ұйымдастырылады. Жалпы 2017 жылы бірінші курсқа түскендер оқуларын тәмамдағаннан кейін өз мамандықтарын ағылшынша меңгеретін болады. Биыл ата заңымызға 21 жыл толады. 1995 жылы 30 тамызда республикада бүкіл халықтық референдум өтіп, конституциямыз қабылданды. Еліміздің негізгі заңы 1997 және 2008 жылдары екі рет өзгеріске ұшыраған. Жаңа конституцияны әзірлеуге отандық заң ғылымының барлық әлеуеті жұмылдырылды. Сонымен қатар әлемнің танымал мамандары да тартылды. Біздің ата заңымызды әзірлеу алдында өзге елдердің конституциялары тереңінен зерттелді. Енді міне маңызды құжаттың қабылданғанына 21 жыл толып отыр. Жалпы дөңгелек үстел жиында конституцияға қатысты 5 баяндама оқылды. Риат Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.